Ақтаулық этнодизайнер Нұржамал Нұрпейісова әлемге әйгілі футболшы Криштиану Роналдуға арнап, қазақтың ұлттық бөркінмен шапан тіккен. Ту сыртына алтын күнмен қыран бейнеленіп, ою өрнекпен зерделенген тағы үш шапан теңбілдоп спорты жұлдызының жаттықтырушыларына бұйырды. Өз ісінің кәсіби шебері бұл тапсырысты Атыраулық мұнай мекемесінен қабылдаған екен. Екі айда дайын болған бұйымдар иелеріне Женевада тапсырылды. Тілшіміз Талғат Исламұлы тақырыпты жалғайды. Видите, здесь идет солнце с лучами и орел, парящий под ним. И вокруг него казахский классический узор. Мұндай тапсырысты қабылдау кезгелген смердің басына қона бермейтін бақыт екені белгілі. Әлемге танымал футбол жұлдызына арнап, қазақтың ұлттық шапанын пішуден бұрын, этнодизайнер оның ғаламтордағы суреттерін парақтап, талғамын білуге біраз уақыт жұмсапты. Это должен быть шапан необычный. Тапсырыс беруші қойған басты талап шапан классикалық үлгіде күнделікті киюге арналып әзірленуі тиіс болды. Ойлана келе жағасымен қалталары алтын түстес ойлармен зерделенген костюм пішуге шешім қабылдадым. Роналдуға бұл шапан тапсырылған сәтте шетелде іссапарда болдым. Естуімше ол қазақ халқының ұлттық киімін зор қуанышпен қабыл алыпты. Бұл барша қазақстандықтар үшін ортақ қуаныш, зор мәртебе деп санаймын. Ісмердің айтуынша компьютермен бас аяғы 10 еске сызылған. Әрқайсы қайталанбас ерекшелігімен көз тартады. Алайда соңғы таңдау шымқай қара түсті, масаты матадан тігілетін шапанға түскен. Шетелге жол тартқан ұлттық киімді тәжірибелі тігінші модельер Нұрғали Рахымқұлов пішіп шығарды. Жалпы түсі қара болатын, несі узоры сарғыш золотистый деп айтамыз. Бұны келіп шығуы, жалпы біз бұны білген жоқпыз, ол атақты адамға тігіліп жатқан. Жалпы осы ұжым бастадық, заманға сәйкес, модаға сәйкес костюм ретінде тігілді. Әрине қуаныш қуандық, жұмысымыз әлемге танылса, Қазақстанымыз әлемге танылса. Нұржамал Нұрпейісова басқаратын сән үйінің ұжымы бүгінде көктем жас сән үлгілері топтамасын дайындап жатыр. Кәсіби шеберлер қолынан шыққан бағалы бұйымдар таяу күндері шетелдегі көрермен назарына ұсынылмақ. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24.